Армысыздар, Ютбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Нұрхаметқызы. Бүгінгі хабарымызда. 1-6, 7-ші, 18-ші арнайы трамвай бағыттары сенбі күндері тұрғындарды фермерлік базарға тегін апарады. Қарша шетектен аймағымызда 350 миллион теңгедей айыппұл төлемеген. Көзі нашар көретіндерге арналған кітапханада 50 шақты бала жаңа жылдық ғажайыпқа бөленді. Я люблю Новый год, потому что там много подарков дарит. Исполняйте чудеса. Жыл қорытындыса, бүгін үздік спортшылар мен Ербес журналистері Дархан Бекишев, Артем Буланов және Елена Белоградова марапат алды. Павлодарда әр сенбі күні өткізілетін фермерлер жәрменкесіне тегін жетуге болады. Бүгінде базарға қатынайтын трамвайлар анықталды. Бұл туралы атқа мінерлер арнайы брифингте мәлімдеді. Сонымен қатар жаңа жыл қарсаңындағы азық-түлік бағаларын тұрақтандыру жұмыстары да сөз етілді. Аймақ басшысының тапсырмасы бойынша жайлау фермерлер базарына нөмір 1-ші, 6-ші, 7-ші және 18-ші трамвайлар сағат 7-ден 13:00-ге дейін тегін қатынайды. Бұл тек сенбі күндері ғана, яғни жолаушы базарға дейін ғана тегін жете алады, ал әрі қарай жол ақылы. Нөмірі 1-ші трамвай әдеттегі бағытта жүреді. Ол фермерлер базары маңынан өтеді. Нөмірі 6-ші трамвай Варушиннің Мәшһүр Жүсіп көшесі арқылы Химқалашықтан жолаушыларды тасымалдаса, нөмірі 18-ші бағыттағы трамваймен Усолқы шағын ауданынан адамдар межелі жерге жете алады. Саяжай шағын ауданының тұрғындары нөмірі 7-ші трамваймен жүреді. Айтпақшы, трамвай басқармасы аталмыш бағыттарға қосымша вагон енгіземіз дейді. Автобустарды да қосу жоспарда бар. Осы орайда қарбалас қатулы жаңа жыл қарсаңындағы азық-түлік бағаларын бақылау қарқынды жүруде деп мәлімдеді шенділер. Бұл ретте дәстүрлі түрде бірқатар өнімнің бағасы аспандайды. Себебі кейбір тауарлар өнірімізде өндірілмегендіктен бағасын оңтайландыру қиынырақ. Дегенмен сенбілік жәрменкедегі баға айтарлықтай төмен. Фермерлер жәрмекесінде қызанақ бағасы 650 теңге шамасында саудаланбақ, ал облыс нарығындағы орташа баға 900 теңге, ал қияр өнімі 1250 теңге шамасында, оның нарықтағы орташа бағасы 1700 теңге. Сонымен қатар 1-ші санаттағы жұмыртқаның ондығы 450 теңгеден саудаланады. Айта кетейін, негізінен пияз, күріш, тұз және қант өнімдерінің бағасы өскен. Бибінұр Хамитқызы, Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Павлодар облысы тұрғындары биыл 350 миллион теңгеге жуық айыппұл қарыз болып қалған. Кейбірі ол туралы тіпті ұмытып кетсе, біреулер қасақана төлемейді екен. Тәртіп сақшылары айыппұл бар жоғын тексеріп, жаңа жыл алдында төлеп тастауды сұрайды. Павлодарда кибер шерифпен күнделікті жүреді. Ондағы компьютердің мәліметтер базасына барлық айыппұлдар туралы ақпаратты жүктейді. Егер көлік қала көшелерінде тәртіп сақшыларының камерасына түсіп қалса, шара қолданады. Арнай көліппен жүріп келе жатқанда барлық мемлекеттік нөмерлер оқылып, көзге түскен машина туралы барлық ақпарат шығады. Мәселен, ол іздеуде болса, немесе айыппұл алимент төлемеген болса, немесе мемлекеттік кірістер департаменті іздесе, біз бірден сол автомобильді тоқтатып, мәліметтер базасы бойынша тексереміз. Егер де базада тыйым салу болса, аталмыш көлік айып тұрағына қойылады. Полицейлер тек сома тым үлкен болған кезде ғана айып тұрағына жөнелтеді. Тізімде 30 шақты әкімшілік хаттама толтырылған 700-800 мың теңгелік қарызбен жүргендер де бар екен. Тәртіп сақшылары төлеуден жалтарудың соңы жақсы аяқталмайтынын айтады. Егер айыппұлды уақытында төлемесе, тұлға көлікке байланысты тіркеу әрекеттерін жасай алмайды, жүргізуші куәлігін ауыстыруға немесе алуға тыйым салынады, мемлекеттік қызметке тұра алмайды, мүлкіне тыйым салынады, Қазақстан Республикасы аумағынан шығуға да тыйым салынады. Павлодар облысының тұрғындары 2022 жыл үшін 350 миллион теңгедей қарыз болып қалған. Егер құқық бұзушылық жасалған күннен бастап бір апта ішінде айыппұлды төлесең, төлемге 50% жеңілдік жасалатынын еске салады. Бибінұр Хамитқызы, Артем Клеван, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Лермонтов көшесінде екі машина жол көлік апатына түсті. Соққынан қатты болғаны сондай темір тұлпарлардың бірі айналып кетіп қатты зақымдалған. Бейнесі Ербес телеарнасының ресми парақшасында пайда болды. Әлеуметтік желі жаңалықтарын бірге көрейік. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз.
куәгерлер бейнені ербестелі арнасының жекесіне жіберген оқырмандар көлігелерінің осындай кең көшеде қалай симай қалғанын білмей дал болуда. Қала көшелерінде жол ережелерін мүлден білмейтін жүргізушілер көп жүреді. Салдары міне осындай. Ешқандай бірін-бірі сыйлау деген жоқ қой. Қалай соғылып жүріздер, мұйым жетпей отыр. Павлодар облысы полиция департаменті қылқан жапырақтылар саудаланатын орындар тексеруден бұл тарапта Павлодар қаласында заңсыз шырша сатқан кәсіпкерлерді анықтады. Сауда үйлерінің жанында ер адамдар шыршаны жергілікті атқарушы органның рұқсат құжатынсыз сатқан. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылғы 15 және 31 желтоқсан аралығында Павлодар облысының аумағында шырша жедел профилактикалық іс-шарасы өткізіледі. Құжаттары болмаса, онда біздің облыста кесілген ағаштар шығар. Жаңа жыл қарсаңында қандай заттар қатты қымбаттады? Бүгін Ербестелі арнасының оқырмандары осы сауалға жауап берді. Не қымбаттаған жоқ деп сұрасаңыздар дұрыс болады ау. Бәрі күнде өсет бағалары. Қайда барады екен? Мә, жалақы қашан өсет? Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Пәтер сатып алғыңыз немесе сатқыңыз келе ме, бірақ неден бастарын білмей жүрсіз бе, шешім бар. Енді сатып алушы мен баспана іздеу үшін уақыт кетірудің қажеті жоқ. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі сіз үшін барлық жұмыстарды жасайды. Сатып алу, сату, мәміле жасау кезінде толық сүйемелдеу. Ипотекалық қарыз, мүлікке салынған тыйым салуды жою, қайта жоспарлау мен қайта құрылымдауды ресімдеу. Қолма-қол ақшаға құнын өтеп сатып алу, ал ең бастысы тегін кеңес беру және әр клиентпен жеке тіл табу. Тәжірибелі мамандар дұрыс таңдау жасауға көмектеседі. Ал көптеген риза клиенттер осыған дәлел. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Катаев көшесіндегі көп қабатты үйлердің бірінде жылу кемдігі бар. Тұрғындар редакциямызға шағыммен жүгінді. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Шашкинадағы автошеберхана келесі бағыттар бойынша қызметтердің кен түрлерін ұсынуда. Шанақтар мен бамперлерді жөндеу және бояу, қисықтықтарды тегістеу, стапель, заманауи жабдықта саңылаулардың геометриясын шығару, шанақтар мен шамдарды өндеу, шудан оқшаулау, есіктер, құлыптар, жүк салғыштарды, әйнек көтергіш тетіктерін жөндеу. Шашкинадағы автошеберханадан кейін сіздің автокөлігіңіз су жана болып шығады. Автокөліктің мінсіз сыртқы түрі кепілденген. Шашкинадағы автошеберхана келесі мекен жай бойынша орналасқан. Шашкин көшесі 22, Зеленстрой шағын ауданы 2-ші жол. Телефоны 8-776-325-70-02. Биосат саяжай мини-маркетті жасыл әлемдің ататындарды қуантуға дайын. Өзінің туған күніне орай 90 айы бойы әр тауарға 20% жеңілдік. Сіздерді тамаша бақша өнімі, түрлі сорттағы тұқымдар, биопрепараттар мен өсімдіктерді қорғауға арналған биологиялық құралдар, тұқымды көктетуге және себезгілеуге арналған тауарлар, тамшылатып суаруға арналған жабдықтар күтеді. Мини-маркетте өзіне өзі қызмет көрсету жүйесі бар. Ол тауарды түпкілікті зерттеуге мүмкіндік береді. Ал сауатты кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмектеседі. Сіздерді Катаев 36-1 мекен жайында күтеміз. Жасыл желек сізді қуантып, өнім ол болсын. Мини-маркет Биосад. Сіздің автокөлігіңіз жүрмей қалды ма? Диагностика және шұғыл жөндеу қажет пе? Экспресс жаңа автошеберханасына келіңіздер. Сіздің қызметтеріңізге жүрістік бөліктерді жөндеу, доңғалақ ауыстыру, майларды ауыстыру, салқындау жүйесін шаю, кепілдіктен кейін қызмет көрсету, компьютерлік диагностика, доңғалақтар геометриясын реттеуге арналған компьютерлік стенд, отын бүріккіштерді тазалау, қозғалтқыштарды жөндеу, іштен жанатын қозғалтқыштардың агрегаттары мен трансмиссиясын ауыстыру, газ тарату механизмінің белдіктері мен жетектерін ауыстыру, ажыратқыштарды ауыстыру, заманауи жабдықтар, қолжетімді бағалар, жылдамдық пен кәсіпқойлық. Осының барлығы экспресс автошеберханасында. Орталық өнеркәсіптік аймақ 2, Hyundai орталығының жанында. Телефоны 8-707-125-70-02.
Бал бұл сөздің өзі тәтті естіледі, алдамы айтпаса да түсінікті. Тәтті өнім кез келген мерекеге тамаша сыйлық бола алады. Әрбір әйел өз дастарханында ұзақ әрі тәтті өмірдің символы болып табылатын балды көрсе, қуанышында шек болмасы айдан анық. Мед Алтайы бөлімінде жаңа жыл қарсаңында жағымды тосын сый. Бұл бағаның төмендеуі. Хош иісті бал шырын бір келісі үшін 1500 теңге. Ассортиментте балдың кен таңдаулы сорттары іріктелген. Сондықтан таңдау жасауда еш қателеспейсіз. Әркім өзіне керектісін табады. Дәмді және ең бастысы пайдалы өнімдерді Естай көшесі 81 мекен жайында орналасқан Квазар сауда үйінде сатып алуға болады. Құрметті Павлодар облысының тұрғындары, сіздерден www.carmo.pvl.kz сайтында көрсетілген ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі топтарда жазылуды жоюларыңызды өтініп сұраймыз. Оларға Қазақстан Республикасында тыйым салынған және бұғатталған, аталған топтарға кіру Қазақстан Республикасының заңнамасын бұзған болып бағаланады. Анықтама телефоны 8-707-962-0101. Инотех климаттық компаниясы ұсақ жанатын қазандықтардың үлкен топтамасын ұсынуда. Красноярлық Зота көмірді бір апталық жүктеумен жұмыс жасайтын автоматтық және жартылай автоматтық түрлері. Барнаулдық Доброход Теплонов сенімді және пайдалану кезінде тиімділікпен ерекшеленетін үлгі. Сонымен қатар классикалық ас пісіру тақтасы бар нұсқалар мен моншаға арналған пештер. Түтіндіктерге арналған әртүрлі диаметрлі сэндвич құбырлар. Қатты отынды біріктірілген және қымбат емес, бірақ сенімді электр қазандықтар мен басқару пульті бар. Элиталы тиімді үлгілер қатар ұсынылған. Жылыту және сумен жабдықтау үшін сорғы техникасы, су жылытқыштардың кең түрлері, тегіс, домалақ, көлденең және тік, тұрмыстық қыздырғыштар, үрлемелі жылытқыштар, майлы радиаторлар, конвекторлар, инфрақызыл шамдар, жылу пушкалары мен бүркеулер. Тауарды бөліп төлеу арқылы сатып алуға болады. Сіздерді Инотех бөлшектік желісінде күтеміз. Тамақ өнімдерін өндіру саласындағы негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 21% артты. Бекбол Мырзахан бизнес жаңалықтарында бүгін осы мәселе жайлы айтып өтеді. Сөз өзіңде. Рахмет, Бибінұр. Кеш жарық. Аштық индексі бойынша жаһандық рейтингте Қазақстан 121 елдің ішінде 24-ші орынды иеленді. Елдің индексі 5.9% деп жазады Finprom.kz. Индекс неғұрлым төмен болса, ел аштық қауіпіне соғұрлым аз ұшырайды. Осы жылдың қаңтар-қазан айларының қорытындысына сәйкес, тамақ өнімдерін өндіру саласындағы негізгі капиталдарға құйылған инвестициялар көлемі 102,3 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғымен салыстырғанда 25% көп. Инвестициялардың нақты көлемінің өсуі 21,1% құрады. Мега сауда үйінде әртүрлі фабрикалардан әкелінген жиһаздардың үлкен таңдауы бар. Мұнда заманауи және практикалық модельдер қамтылған. Жаңа жыл қарсаңында 20-30%-ға дейінгі жеңілдіктер қарастырылған. Дивандарды, кіреберістерді, қонақ бөлмелерді, жатын бөлмелері мен ас үй жиынтықтарын және басқа да тауарларды арзан бағамен сатып алуға асығыңыз. Бір жылға бөліп төлеу қарастырылған. Мегада сатып алу арқылы сіз жайлылық пен сапаға кепілдік бересіз. Сонымен қатар 150 шақырымға дейін уақытша ақысыз жеткізу бар. Мега сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. 12 месяцев құрылыс дүкені маңызды мәліметтерімен бөлісуде. Бақытты миллион науқаны бойынша арнайы ойнатылым купондарын 23-24 желтоқсан күндері таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін қабылдайды. Жаяу Мұса көшесі 6 бойынша орналасқан құрылыс дүкеніне кешкі 8-ге дейін үлгеруге асығыңыздар. Миллион теңге және 13 ірі сыйлық 30 ойнатылымы 25-ші желтоқсан күні сағат 12:00-де өтеді. Келе алмайтындар үшін шара 12 MVPVL Instagram парақшасында тікелей эфирде көрсетіледі. Барлық сұрақтар бойынша дәрекке жазуға болады.
Ал Ральф Рингер европалық аяк киім салона қысқы аяк киімнің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Ассортимент елдерге де әйелдерге де арналған. Ең талғампаз жандардың өзі таңдау жасай алады. Өнімнің басты қасиеттерінің бірі жайлылық пен заманауи дизайнның керемет үйлесім табуы. Жоғары технологиялық табандар тұрақты жайлылықты қамтамасыз етеді. Ал серпімді материалдардан жасалған ыңғайлы Ральф Рингер аяқтары киімдерімен күнделікті жүріс нағыз рахат қайналады. Бір жылға бөліп төлеу қарастырылған Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласында Агидер сауда үйі 22-ші бутик бар. Қыс болса келді, сондықтан асығыңыздар. Гүлді көргенде бұлбұлдың өзі ақ сайрай жөнелер. Сондықтан нәзік жандыларға гүл мен күлкі селодан жалпаңыздар. Бұл ретте Торайғыров 95 мекен жайы бойынша орналасқан Макфло гүлдер дүкені сіздерге көмектесуге дайын. Бұл жерде гүлдің сан алуан түрлері бар. Сұрыпталымен шынымен де кең. Ал дүкендегі жоғары тәжірибелі флористтер таңдау жасауда өз кеңестерін береді. Торайғыров көшесі 95 Макфло сіздерді әрқашан да күтеді. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбаста пункттерінде доллар 467, евро 497 теңгеден, ал рубль 6 теңге 70 тиыннан сатылуда. Мендегі бар ақпарат осы, сөз кезегі өзінде әтпес. Бекбол, рахмет. Сапалы аяқ киім кию үшін қыруар қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Беларусь жәрменкесінде аяқ киім сатып алған павлодарлықтардың бұған көздері әлде қашан жеткен. Бүгін шетелдік қонақтар бізге тағы да келді. Талғампаз жандар тиімді бағадағы тауарларды біздің қалада 1990-ның 25-ні дейін сатып алады. Беларусь жәрменкесі бізге бірнеше рет келді. Шетелдік қонақтар павлодарлықтарға жыл көлемінде әр маусымға арналған аяқ киімдерді ұсынды. Бұл жолы ассортимент жаңа модельдермен толықты. В городе Павлодар. Павлодар қаласында Беларусь аяқ киім жәрменкесі өтуде. Аяқ киім табиғи теріден жасалған. Сонымен қатар қойдың жүні, табаны полиэтилен сияқты материалдардан жасалған. Ол сынбайды. Сонымен қатар сырғанауға қарсы табан бар. Сондай-ақ жаңа жылдық мерекелердің алдында бізде барлық жазғы аяқ киімдерге жеңілдіктер бар. Өзіңізді және жақындарыңызды қуантуға уақыт бөліңіз. Біз сіздерді Павлодар қаласында Беларусь аяқ киім жәрменкесінде күтеміз. Мұнда аяқ киімнің барлық өлшемдері бар. Әйелдердікі 36-тан 42-ге дейін, ерлерге 49-ға дейін. Айтпақшы бағалар қолжетімді. Әйелдер жұптары 11 мыңнан, ерлер жұптары 18 мың теңгеден басталады. Жәрменке бізге жиі келетіне қарамастан қала тұрғындары Беларусь өнімдерін сатып алуда. Өйткені мұнда кез келген адам өзіне қолайлы модельді таңдай алады. Я второй раз уже сюда прихожу. Мен осында екінші рет келіп отырмын. Өте сапалы, сенімді әрі ыңғайлы. Бүгін өзіме ұнаған модельді сатып алдым. Қатты ұнайды. Павлодарлықтар осы мүмкіндікті пайдаланып, 1990-ның 25-не дейін арзан және сапалы аяқ киім сатып ала алады. Ниет білдірушілер асығу керектігін ескертеміз. Жәрменке Алтын бизнес орталығында бұрынғы Аврора кинотеатрында жеңіс алаңы 25 мекен жайында орналасқан. Мейірімді қызметкерлер қала тұрғындарын таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін үзіліссіз және демалыссыз күндерінсіз күтеді. Айгерім Талғат, Азамат Айтқалин, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Ал қазір біздің тұрақты айдарымыз мобильді қосымша. Осында біз әдеттегідей қала және облыс тұрғындарының ұялы телефонға түсірген шағымдарын көрсетеміз. Сіздерде 8705-631-85 WhatsApp нөміріне видеоларыңызды жіберіңіздер. Ал қазір кезекті топтаманы назарларыңызға ұсынамыз. Мобильді қосымшайдарының демеушісі Рахат Мейрамханасы. Рахат Мейрамханасы. Мерекеңіз ойдағыдай өтсін. Лермонтова легковая ударила маршрутное такси, перегородила всю дорогу, стоят теперь. Ездить как попало. Здравствуйте, тепловые сети, обратите внимание, идет потеря тепла или чего, или воды горячей, там он бежит с ваших кранов ржавых. Это угол Циолковского, Камзина. Это Ускольский микрорайон. Рядом 42-я школа, 25-я школа, 3 садика. Вот сколько у нас собачек. И все они прячутся под мостом вот здесь, в теплотрассе. Вот. Акиматы не работают, ветеринарные службы не работают.
И поэтому я через Ирбис обращаюсь к Дедушке Морозу. Дедушка Мороз, помогите убрать этих собак. Подарите кому-нибудь на Новый год. Год назад я писала заявку на установку светофора в районе средней школы номер 37, Барушных 6/2. Хотел бы поблагодарить компанию Ирбис, ЖКХ, дорожную полицию за то, что установили светофор. Очень благодарна. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, сіздерді Рахат мейрамханасы жаңа жылдық корпоратив кештерін өткізуге шақырады. Сиқырлы ертегідей мерекені бірге тойлайық. Жарқын шоу бағдарлама, тамаша асаба, ойындар мен сыйлықтар, көңілді аязата мен сұлу ақшақар, дәнді мәзір фотосессия, супер дискотека. 19:00-ден түнгі 2-ге дейін. Телефоны 8-705-440-68-29, 8-777-762-28-76. Еліме бақ берекел, ала кіргін. Катай көшесіндегі нөмір 11-ші бөлшек 1-ші үйдің тұрғындары жылыту кемдігіне шағымдануда. Адамдардың айтуынша жуырда жертөледе апат орын алған. Олқылық жойылғанымен қазір пәтердегі батареялар сәл ғана жылы. Толығырақ коммуналдық ақпар айдарында. Катаев 11 бөлшек 1 мекенжай тұрғындарының айтуынша, жылу және қайнақ су мәселесі бірнеше жыл шешілмей келеді, күзде батареялар тек қараша айында жылынды. Қызмет көрсетуші еш шара қолданбауда деп айтты. Оған қоса жуырда жертөледе апат орын алды. Сол себепті жылыту кемдігі одан да көп сезіне бастаған. Все доведено до такого состояния, что все рушится. Барлығын осындай нашар жағдайға жеткізді. Үйіміз толықтай қирап жатыр. Қызмет көрсетуші ұйым өз жұмысын орындай алмауда. Тек қана қарыздарды жинаңдар дейді. Мен ақшашыммен жүріп, енді сол қаражатты жинауым керек пе? Сот арқылы барлық соманы жинаңдар дедім. Энергетикалық компанияда Катаев 11 бөлшек 1 мекен жайынан ешқандай шағым түспегені туралы айтты. Тұрғындар ең алдымен пикке жүгініп, төрағалары өтініш қалдыруға жеттеді. Адамдар болса, қызмет көрсетуші ұйыммен еш тілі табыса алмауда. Оқуға құштар мектеп жобасы аясында ең үздік оқырман атты сайыс бастау алды. Бұл атақты алу үшін оқушылар шығармалар викторинасы, шешендік өнер театрлық қойылымға қатысуы қажет. Ал сайыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтарға ие болмақ. Республикалық жоба аясында қаламыздағы білім ордасы өз жобасын бастады. Мұнда оқушылар түрлі кезеңдерден өтпек. Осы орайда 1-11 сыныптағылар «Менің атым Қожа», «Белый клык», «Конец легенды» шығармалары бойынша викторинаға қатысады. Сайыстың басты мақсаты мектеп жасындағы балалардың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру. Бұл ретте білім беру мекемесі бірқатар жұмыстарды атқаруда. Қатысуға деген ынтасы өте жоғары, өйткені күн сайын 1-ші сабақтың 5 минутын арнайы кітап оқуға бөлінеді. Мұнда кітап оқудың түрлі тәсілдері бар. Сол тәсілдерді қолдана отырып, оқушылардың қызығушылығын арттыра түседі. Аталмыш байқау қаңтардан мамыр айына дейін жалғасын табады. Нәтижесінде ең үздік оқырмандар анықталып, бағалы сыйлықтармен марапатталады. Айта кетсек, жалпы жүлде қоры 500 мың теңгені құрайды. Айтмұхамбет Айғожа, Альфия Омарова, Евгений Лежнин, Ирбис телекомпаниясы. Потанин атындағы облыстық тарихи өлкетану музейінде халық шеберін еске алу кеші ұйымдастырылды. Шараға ағаш ұстасының жақындары, достары мен қолданбалы шеберлер қатысты. Бақыт Сағындықов Павлодар Ертіс өңірінің белгілі шебері. Ағаш ұстасының жұмыстары ыдыс аяқ жиынтығы, киіз үйді безендіру заттары мен ерекше бұйымдардың тарихи тұрғыдан шынайылығымен, пішіндердің мәнерлігімен ерекшеленеді. Бұдан бөлек халық шебері жасаған мұра бүгінде ақш франция германия италия түркиядағы музейлерде және жеке коллекцияларда сақтаулы. Қаламыздағы еске алу көрмесінің ашылу салтанатына жиналған қауым халық шебері жайлы ыстық естеліктермен бөлісті. Шебер, оған кейін ағаштардың бәрін көрсетіп, қалай алып, солай күшті бір дәріс беріп кетеді. Сол күштен енді мәлімет, көп мәлімет аламыз біз. Әсіресе, дәстүр жағынан, тарих жағынан. Ол жай шебер емес, ол тарихты жақсы біледі, және дәстүрді жақсы біледі.
қайдерге қандай ұдысайық керек, қалайыз қолданы керек, қалайыз селау керек, қалайыз тұй керек мәнісін. Мұнда ағаш жұмыстарынан бөлек жеке заттары мен фотосуреттері де ұсынылды. Белгілі ұстаның 85 жылдығын арналған көрме бір ай көлемінде жұмыс істейді. Айтмұхамбет Айғожа, Альфия Омарова, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапханада 40-тан астам балаға жаңа жылдық ертек ұйымдастырылды. Дәстүрлі шара пандемияға балансты өтпеген. Үзілістен кейінгі алғашқа ертеңгілікке біздің түсіру тобымызда барды. Посмотрите, за год наши дети как подросли! Какие они все стали большие! Аяз ата мен Ақшақар балаларға ғана емес, ересектердің де асыға күтетін ертегі кейіпкерлері. Мұнда әр бүлдіршін оларды асыға күтіп, өнерлерін көрсетіп, тәтті сыйлықтарға ие болды. Бүгін мереке жаңа жыл құтты болсын. Денсаулық және бақыт тілеймін. Барлық адамдар бақытты болады. Я этот праздник очень сильно жду. Он мне очень нравится. Она жаль, кот-то волосы. Новый год – это волшебный праздник. Там много чудес. Я желаю всем счастья, здоровья, и чтоб сбылось все желания. Ата-аналар балалармен бірге жаңа жылдың басты символы шыршаны айнала мерекелік әндерді орындады, би билеп, сайыстарға да белсене қатысты. Ертегі барысында басты тұлғалардан бөлек жағымсыз кейіпкерлер де болды, бірақ ақыр соңында жақсылық салтанат құрды. Бұл ертегіліктің шығармашылық қолдау көрсеткен Шаңырақ мәдени орталығының әртістері. Жаңа жыл, жаңа табыс, жаңа бақыт әкелсін. Баршамызға құтты болсын. Балалармен қатар оқырмандарымызға да мерекелік көңіл күйін сыйлауға тырыстық, дейді кітапхана қызметкерлері. Пандемия уақытында өтпеген шараны алдағы уақытта дәстүрлі түрде жалғастырмақ. Тархан Бекешев, Альфия Умарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет Текелі білгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Иә, сәлеметсіз бе? Ертіс баскетболшылары ұлттық лиганың екінші турын сәтсіз бастады. Біздің волейболшыларымыз 0-3 есебімен Алтайдан ұтылды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40 и любите же позалты 40 номерыне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Бүгін аймақ басшысы ең табысты спортшылар мен олардың тәлімгерлерін құттықтады. Бұған қоса үздік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін де атап өтті. Осы маусымда үлкен жетістікке қол жеткізгендер марапатталды. Құттықтауды олимпиадашылар мен паралимпиадашылар, ұлттық спорт түрлері мен олимпиадалық емес спорттың өкілдері қабылдады. Жыл бойы Ирбис телекомпаниясының тілшілері спортшыларымыздың жетістіктері мен рекордтары жайлы айтып кеңінен таратты. Бұқаралық ақпарат құралдары номинациясында Дархан Бекешев, Артем Буланов және Елена Белоградова үздік деп танылды. Бұл уақытта Ертіс хоккей клубы қатарынан екі жеңіске жетті. Команда Алматы қаласында жергілікті ұжыммен кездескен болатын. Евгений Штайгердің шәкірттері қысқартылған құраммен топ жарды. Ертістің қосалқы құрамасында ойыншылар аз болғанына қарамастан, мінездің арқасында керемет нәтиже көрсетіп жүр. Қазір Павлодар командасы тек жергілікті тәрбиеленушілермен өнер көрсетіп жүр. Екінші матчта ақкөктер 4-5 есебімен қожайындарды жеңе алды. Жігіттерге алғысым шексіз. 0-2 есебімен жеңіліп келе жатып камбэк жасады. Овертайында жеңіске жете алдық. Бізге қазір ұпай сандары ауадай қажет. Для зрителей, так скажем, много голов. Жанкүйерлер үшін өте қызықты ойын болды. Жеңіске жеткенімізге қуаныштымыз. Бұл нәтижені қайталау қажет.
Екінші ойында Богдан Таганбаев, Екрета Суханов, Рузаль Галеев және Игорь Ищенко шайба соқты. Алда Ертіс Ташкент қаласына жол жүреді. Онда жарыс кестесінде екінші келе жатқан Хумо командасымен кездеседі. Паладарда мәнерлеп сырғанаудан ел чемпионаты өтті, юниорлар санатында қызу талас жүрді. Бұл дивизионда айдын иелері жеңіске жетті. Аружан Жұмагелді және Жансая Наурызбаева чемпион атанды. Сондай-ақ Астана, Атырау, Ақтау, Қостанай және Өскемен өкілдері жүлдегерлердің қатарынан көрінді. Бұл уақытта осы FIFA жаңартылған рейтингісі шығарылды. Қазақстан құрамасы екі позициясын жоғалтты. Топ-тізім 2 ай бойы жаңартылмаған әлем чемпионатынан кейін алғашқы бестікте кішігірім өзгерістер бар. Бразилия көшбасшылардың қатарында, алайда олар додадан кейін ұпай жоғалтты. Екінші орынға Аргентина жайғасты. Франция болса, үздік үштікті қорытынлады. Бельгия мүлдем астына түсіп кетті. Хорватияға келетін болсақ, олар 12-ші тармақтан 7-шіге дейін көтерілді. Ал қазақстандық премьер-лига клубтары бұл уақытта маусымға дайындықтарын бастады. Демалыстан алғашқы болып Қайсар шықты. Чемпионат қорытынсы бойынша олар элиталы дивизионда өнер көрседі. Қызылордалықтар бапкерлерін ауыстырды. Команданы Виктор Кумыков дайындайтын болады. Қасқырлар екінші апта Түркиядағы жиындарында жаттығу барысында олар бірнеше жолдастық кездесу өткізеді. Футзалдан өтіп жатқан оқушылар спартакиадасы аяқталуға жақын. Алдағы уақытта 20 команданың үздіктері финалда өнер көрседі. Толығырақ алдағы сюжетте. Турнирге 20 шақты команда қатысқан, ауырай салдарынан ойындар сәл ғана шегелген болатын. Алайда бұған қарамастан балалардың көңіл күйі тамаша. Футбол ойынын сағынып қалғандықтан жандандерімен беріліп ойнап жатыр. Турнир оны жатыр, қарсы бар, өте мықты бар. Басқа мектепке. Ең мықты мектеп 25-ші. 2-1 счет болды. 25-ші мектеп бізді жеңді. Оларда защита мықты. Мамандар қазірдің өзінде турнирдің басты жұлдыздарын атауда. Олар 25-ші мектеп құрамасының өкілі Айдос Өтепов шабуылда тамаша ойын көрсетеді дейді. Ал қақпашы Ибрагим Тұрсынов бір-де-бір допты қалт жібермейді. Айта кетсек, финалда 25-39-ші мектеп құрамалары кездеседі. Аймағымыздың үздік командалары чемпион атағы үшін таласуда. Футбол жарысына ардагерлер белсенді қатысып жатыры. Марафон ақпан айына дейін жоспарланған. Аталмыш чемпионаттың әрбір матчы тартысты өтуде. Мұнда футбол әуесқойларынан бөлек спорт шеберлері де үздік атағы үшін таласуда. Облыстық деңгейден бөлек кейбіреулері кәсіби тұрғыдан ойна бүлгерді. Бұған қарамастан қазір барлығы осы додаға қатысады. Просто я всю жизнь играл. Футболмен өмір бойы айналысып келемін. Оның алдында хоккей ойнап көрдім. Сол себепті қазір денені қалыпты сақтау қажет. Физикалық тұрғыдан жүктеме жақсы. Өткен турдың 4 матчында 20 гол соғылды. Сұрмергендер арасында көшбасшылар анықталды. 7 голмен Ержан Иман Жүсіпов 2-ші орында келеді. Ернар Қайырханов болса 9 доппен 1-ші орында. Әзірге Металлург ұжымы жеңіліссіз келеді. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамет Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.